қонақтарыңызға сәлем достар, мен жаңа влогыма қош келдіңіздер. Мен уже жұмыстамын, уже баяғыда жұмыстамын, қазір уже обед бізде, 2-15 минут қалды. Бағанан бері бізге тағы да бір клиенттер келген болатын, тағы да түріктер, мен влогымды бастаған сайын түріктер келетін болды. Мен бана күндіз менде келгенде жұмысқа шашым жайылып, андай шляпамен келген болатынмын, бірақ қазір ыстықтап кеттім, невесені киіндіргенде шашымды жинастырып қойдым. Еще бүгін бағандай мен новый чокерімді тақтым, и мына жақта вишенка, не, сақина былай айналдырып қойдым, чтоб қазір көйлек кигенде тиіп кетпесін деп. Вот сонымен қазір мен мына жақта мына көйлекті көрдіңіздер ма, кольцосын кесіп қойдым, қазір осының үстіне көйлек кигіземін. Бағанағы невесенің киген тағы да үш манекен бос тұр, соған тағы да огромный үш көйлек кигіземін, и менің күшім бәрі бітіп мен тер боламын. Сонымен қазір сол жұмыстарды істеуге кеттім. Там дайын, вот мынаны ілдім. Мынау өте ауыр көйлек, білсеңіздер қандай ауыр екенін. Мына жақтағы мен жөнеп қойдым, все, кеттім тамақ алуға бару керек обедке. Так, бүгін менде обедке, завтракқа и наверное ужинға осындай не, мен бүгін тамақ алып келген жоқпын, столовыйға бара келдім. Тауықтың еті, сливочный соустан гречка и кексик. Прям осы кексті кеш арғы аптадан бері жегім келіп жүреді, бүгін алдым. Фьюсти ас болсын. Кстати, кеше 8 күні менің сестренкам ханшайымның 300-ға толған туған күні болған болатын. Мен стористі жүргіздім. Кеше біз бәріміз бассейнға шомылуға барамыз деп ойлағанбыз. Сол кезде влог түсірем деп ойлаған, бірақ та бізде карантин күшейтіліп, сосын барып барлығымыз, точнее апамыз, денсаулығымызбенен нетпейік деп, денсаулығымызды қорғайық дедік та бармайтын болдық. Соныменен әшейін үйде отырдық, сосын влог түсірген жоқпын, сторисқа үзінділерді салдым. Құттықтатқандарыңызға рахмет. Негізі шынымен де менің сестренкам да інілерім де барлығы сіздердің алдарыңызда өскен кішкентай туылғаннан бері көріп келе жатсыздар. Вот еще мен соған торт істеген болатын, точнее істеп жатқанмын, түнде пай тортын істеймін деп, бірақ та 2 сағат уақытым кетті, вообще қолымнан келмей қойды. Торт соңғы рет естеріңізде болса, сіздермен бірге Рафаэла тортын істегенбіз жаңа жылдың алдында. Содан кейін вообще торт істемегенмін, и тамақ жалпы ужин істемегеніме 2 ай уақыт өтіпті, оказывается. Мен тамақ істеуді де торт істеуді де ұмытып қаппын, өкінішке орай. Сондықтан да осы аптада бірнеше ужиндар істеп, тамақ істеп, кішкене сол немді қайтармасам а то болмайды вообще. Сондықтан да наверное осы аптада бір нәрселер пісіремін. Вот наверное сіздерге көресіздер ма, или ол келесі влогта бола ма, әлі білмеймін. Кішкене кітап оқыдым, точнее 50 бет. Мен бұрында ешқашан санамайтынмын 50 бет не екенін, и мысалы бір оқығанда 100-200 бет оқитынмын да, көп 200 сағат осы, и бірақ күнде емес та. Мен осы жолы типа күнде 50 беттен оқиын деп шештім. Вот 150-ші бетке келдім, ертең или түнде тағы оқып жатсам тағы 50 бет оқимын, сөйтіп оқып көрейін деп сонда техниканы қолданып көрейін деп шештім. Қазір сеттердің бәрін өшем, заттарын бәрін саламын, и үйге қайтамын уже сағат, так вот сағат 5 болып қалды. Так вот шляпа мен осылай көрінеді, негізінде осылай киген бағана, қайтадан киіп алдым. Шашымды дуркаға жинап қойғанмын, жаман болып кете ма десем, керісінше күшті болып апиум беріп тұр, күшті екен. Сонымен шықтым, үйге қарай барайын. Кажется менің мына киімім шуға емес, мен оны ертеңменен уже таксидан түсіп жұмысқа кіріп бара жатқанымды түсіндім. Барлығы странно қарайды. Мені ертеңменен тұрғызатын осы күшті бір әдемі киініп бару деген ой, тамақ емес басқа емес, мен всегда ойланамын, блин осындай киіп барамын, мынандай неше түрлі украшение тағамын, күшті болып отырамын деп. Біреу үшін емес, өзім үшін өзіме ұнайды, а кейде вообще ештеңке ойыма келмейді. Мен просто даже басымды тарамай шашымды жинаймын да, не есіме түседі соны киініп кетіп қаламын по настроению да. Біреу үшін әдемі болмаймын, өзіме ұнайды да этот әдемі киініп жүрген. Вот қалай ойлайсыз, сізде нормально ма или не очень ба? Идемін мен уже давно, мен бағана ұйықтап тұрдым. Мен всегда ұйықтап тұрмасам өзім бүйтіп овощ сияқты жүремін, әрен сол үй. Қазір мен пижамамен ұйықтадым, и киімді ауыстыру керек, өйткені маған рекламаға бартерге суши пицца келген болатын, қазір соның рекламасын түсіру керек. Вот осындай SM суши деген пепперони пицца жемеген, негізінде көп болған еді, жақсы болды. И мынаны суши әлі көрген жоқпын, не суши екенін. Бүгін өзімше бағана айттым ғой, тамақ істеу керек еді деп, тамақ істеймін ба деп едім, суши келді. Так тағы бір пицца бар қазір холодильникте, ол сладкая пицца, шоколады бар екен, сол холодильникке салып қойдым.
Так, ну вот Цезарь, кажется. Біздің жақсы көретін суши, basically, только Цезарь дейді омалар. И о, Америка. Осында жақсы көреміз біз Американы, нет? Америка. Қалай сонда бір нәрсе? Біздің жақсы көретін дерекен. Сторисқа түсіріп біттім рекламаны үшін. Қазір енді адам сияқты өзім жесім болады. Негізінде тамақ жеп видео түсірген жақсы, бірақ азап қиындап өткені кейбір кадрлар. Біріншіден түсірілмейді да бір кадрдан. И ана алдында мен чикендер түсіргенде прям уже видео түсіріп отырып уақыт тойып кеттім. Еще жеп отырасың, бірақ атушы жей алмайсың, өйткені қадағалап отыру керексің. Вот пиццам жеп біткен жоқпын, соны жейін. Еще мен қазір стористам типа АСМР мукбанг түсіріп жатырмын. Түсіріп салуды бастадым да, типа мындай наушниктерменен. Алдыңғы чикен жегенім, крылышки жегендерім прям өте жақсы өткен сияқты. Маған да ұнады. Мен бірінші рет өмірімде түсіріп көрдім, оған дейін прям тупо сияқты көрінетін. Бірақ ол алдында бірінші рет түсірдім, иман өте қатты ұнады, и подписчиктеріме де ұнаған сияқты. Так, мен уже холодильник жуып жатырмын. Қараңыздар, қандай кір лас болып кеткен холодильник. Соның барлығын жуып жатырмын. Мен кешкі жұмыстан кейін план осы холодильник жуу болатын. Ұйықтап тұрдым, енді жұмысқа кірісіп жатырмын. Так, мен енді постельді түктеу. Біз сюда постельді түктейміз. Түктемейтіндер бар. Керісінше барлығын даже полотенце, носкиге де түктейтіндер бар екенін білемін. Бізде мама прям осы именно постельді түктетеді да сюда. Может, постельде жатпайды. Алматыда мен вообще түктемеймін постель. Вот сіздер қалай түктейсіздер ма, түктемейсіздер ма? Жазып кетіңіздер. И вообще қалай ойлайсыздар, дұрыс па түктеген? Или түктемей ақ қойғанда нормально ма, қалай ойлайсыздар? Ну, біріншіден түктеген, конечно, приятно. Мыжырмесе жатқан. Екіншіден бұл нәрсені, материалды киім болсын, не болсын, мягкий қылдырады. И плюс ыстық пар микробтарды өлтіреді. Вот. Ну, уақыты өте көп алады. Реально. Бүгінгі күнде менде соңғы планым видео түсіру болады. Мен зарядта камерамды мынаны көтеріп, мен түсірейін десем, мына жерде бір переходник болу керек. Чтоб камераны мындай домаларына салып қоятын, бірақ мен что-то оны таппай тұрмын. Кажется, мен свет алып келген жоқ болатын, мынаның еще светі бар, сол светпен бірге Алматыда қалып қалған сияқты. Блин, енді білмей тұрмын қалай істеймін, қалған видеоларымды қалай түсіремін, білмеймін енді. Кажется, я нашла выход. Мен просто үстіне қоя салдым, ешқалай бекіткен жоқпын, надеюсь, құлап қалмайтын шығар. Резкі движение істемеймін. И вроде бы барлығы нормально, слишком ағы емес, слишком не емес, нормально сияқты. Біз көреміз енді. Все, видео түсіріліп бітті. Видео камерам құламай нормально тұрды. Мен миым өшіп жатыр, көздерім жұмылып тұр, ұйқым келіп тұр өте қатты. Бірақ та уже бір жарым болды. Қазір мен душқа түсім керек. Вроде мен өте басым мен шашым өте тез майланады да. Бір күннің ішінде майланып кетеді. Мысалы мен кеше түнде осы ондай уақытта жудым 12-1-де. Вот басым мен уже өте қатты прям 1-2 күн жуылмаған сияқты болып қалады. Неге екенін қалай құтылатынын білмеймін. Короче, мен душқа кеттім. Қайырлы таң достар, бізде екінші келесі күн. Мен осы жұмыстамын, бағана ертеңгісін түсіріп ештеңе үлгермедім, киімімді де үлгермедім түсіріп. Қазір осы айнаға келіп түсіріп жатырмын. Бүгін менде ақ джинсы и крестьянка, осындай ана иықтар былай түсетін, и шляпамды қайтадан киіп шықтым осындай сырғаменен. Вот стористар уже түсіріп алдым. Енді киімімді, ой, шляпамды шешіп нақты сыпырып шығу керек. Жердің бәрі жылтыр болып отырады. Наконец-то обед. Бүгін бешеный күн болды, миллион адам келді. Енді құдайға шүкір, конечно, жақсы ғой ол клиенттер. Потом вот мен енді тамақ ішіп жатырмын. Бүгін өзім тамаққа кешегі пиццамды алып келген болатынмын. Все, астарым дәмді болсын. Достар, менде білесіздер ме, стресс болып тұр. Мен жаңа ертесіменен менде план болған до обеда камерамдағы видеоларымды, мен камераға видео түсіремін да, оны монтаж жасау үшін телефонға лақтырамын да. Блин, қараңғы болып тұр ма, короче, түсірейінше. Сол менен до обеда лақтырып қою планда болды да, чтоб после обеда кешке дейін монтаж жасап тастайын деп. Бірақ та потом бағана бірге то 10 материалдың тек қана 5-еуі ма 4-еуі ма лақтырылды, қалғандары семай лақтырылмай жатыр. Енді не істерімді, қалай боларымды, қалай қылатынымды білмей жатырмын.
Және де жаңа лақтырылған материалдарды қарап шықсам, кеше көріңіздер, мен штативім сынып, дұрыс емес тұрды, и камераның құлаққамасына бәдемлеп қойдым да, поэтому камера кішкене астан түсіріп қойды да. И астан түсіргенде мен былай түсіп қағанда, и менің видео бойы бүткіл екінші подбородығым жаман көрініп тұр. Блин, осы видеоны білесің ба, всегда түсетін кезінде бір проблема болады. Мен оны вообще бір жыл бұрын осында жазда түсіргенмін. Бір түсіргенде камераменен микрофон салып түсірсем, микрофонның бір жерін қосуға ұмытып кетіппін да, дауыссыз болып қалды. Екінші рет түсірген кезінде видео вообще нечеткий болып қалған ғой, прикиньте, мен вообще көрінбей тұрмын. Осында проблемалар болып, вообще сол видеоның жолы болмай қойды ғой. Ладно, енді қайғыруға уақыт жоқ. Маған мына көйлекті қазір әдемілеп тұрып үтіктеп қою керек. Қазір алып кетеді оны. Көйлек үтіктеу қандай қиын екен сіздер білсеңіздер ғой. Мен өзім сол осы үтіктеуге келгенде ғана білдім. Оған дейін даже білмейтіндімін. Анау көйлек өте ауыр көйлек. Мен ана әрең көтердім. Шлейфі бар артында, ужасно ауыр. Сол қазір осыны үтіктеуге кеттім. Мен уже үйдемін, и негізінде бұл влог вообще андай қызарған алған уход туралы, женственность туралы мен өз ойымды айтқым келген болатын. Өйткені менде именно осы тақырып, уход емес женственность тақырыбы, и бойымда сол чувство ма төмен, сол туралы сіздерге айтып бойымды бөліскім келіп еді, бірақ та ойламаған жерден влог вообще басқаша болып кетті, и сіздерден сұрағым келіп тұр. Ерте тағы да сондай уход туралы, яғни өзімді қалай күтемін, қандай заттар қолданамын, и менде мына жерде білесіздер, уходтың полочкасы бар, сол жерде заттарым бәрін көрсетіп, женственность туралы өзімді ойымды өзгертіп, сіздердің де ойыңыздарыңызды өзгертуге үлес қосқанды қаласаңыздар, жазып кетіңіздер астына, и келесі влогтарда мен уже сол тақырыпты қозғайтын боламын. Туған күннен кейінгі влогта, өйткені келесі влог уже туған күн туралы болады. Мен сіздерге өте күшті нәрсе дайындап жатырмын, көретін боласыздар. Сол үшін каналға жазылып лайк қоюды ұмытпаңыздар. Келесі влогтарда, видеоларда кездескенше, всем пока.